Қазақстан оппозициясының үйлестіру кеңесі 1 мамыр күні сағат 12:00-де барша Қазақстан бойынша митинг жариялады. Талаптар: су тасқынынан болған зақымды үйдің 1 шаршы метріне 500 мың теңгеден өтесін. Мысалы, 100 шаршы метр тұрғын үй үшін 50 миллион теңге төленсін, соның ішінде ауыл үйлеріне де. Су басқан аймақта тұрған әр адамға 1 миллион теңге төленсін. Барлық тұтынушылық несиелер жабылсын. Кәдеге жарату алымын, утилизбор, сондай ақ бастапқы тіркеу алымын жойсын. Барлық саяси тұтынарға бостандық. Митинг орындары: Ақмола, Набережная, Кенесары хан ескерткіші жанында, Алматы, Горький саябағының ішінде орталық кіреберісте, Шымкент, Арбат, Бейбітшілік көшесі. Басқа қалаларда, облыс орталықтарында, облыс әкімдіктерінің алдында, қалаларда қалалық әкімдіктердің алдында. 1 мамыр күні сағат 12:00-де барша Қазақстан бойынша митингтер. Алға Қазақстан!